Ал Петропавлда өз қызын ұрып өлтірген әйелге қатысты сот үкімі шықты. Таспаурана 3 жасар бүлдіршінді 1 ай бойы ұрып келген. Ақырында ол жансақтау бөліміне түседі. Дәрігерлер бүлдіршіннің өмірі үшін қанша күрескенмен нәтиже болмады. Кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соттың шешімімен айыпты 10,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Сот материалдарына сүйенсек, бүлдіршіннің бас сүйегі тістері сынған, қолы күйіп, аяғы үскен. 22 жастағы Екатерина Голешова өз кінәсін толығымен мойындады. Қылмыстық кодекстің 3 бабы бойынша айыпталушы 10 жыл 6 ай бас бостандығынан айырылсын. Жазасын қатаңдығы орташа қылмыстық атқару жүйесі мекемесінде өтейтін болады. Үш жыл бойы бала бізбен болған еді. Сондықтан Екатеринаны ата-ана құқығынан айыру керектігін сұрадым. Дегенмен де ол бүлдіршінді алып кетті. Содан міне айналасы бір айдан астам уақыттың ішінде біз кішкентайдан айырылып қалдық.